Атыраулық Құралай Сағынова денсаулық сақтау министрінен әлі хабар күтіп отыр. Наурыз айының басында Атырауға сапармен барған бір топ министр науқас балаларын сауықтыру үшін қолдау сұрап шырылдаған анаға көмек көрсетеміз деп уәде берген еді. Бірақ арада бір ай өтсе де әлі еш хабар жоқ дейді Құралай. Ал сүйектері өте әлсіз шыны балаларды сауықтыратын Қазақстанда бірде бір орталық жоқ екен. Егіздер жігермен әлия шыны сүйекті балалар. Қазақстанда сирек кездесетін бұл аурумен ауырғандардың сүйектері өте әлсіз, сыңғыш келеді. 5 жастағы балаларының денсаулығы 3-4 айлықтарында қысыр бере бастаған дейт аналары. Кейін үкіметтен бөлінетін жеңілдікті күтіп жүргенде, сүйектері сан жерден сынған балалардың жағдайлары күрт төмендепті. Алайда жылдап күткен квотаны алып, ел астанасына барғанда дәрігерлер үміт жоқ депті. Екінші рет барғанда ана мен баладан жаңағы несовершение остеогенез, спинальный мышечная атрофия. Ары қарай емделу бағыты бізде Қазақстанда жасалмайды, ешқандай ем жоқ. Отандық дәрігерлерден үміт үзілген атана Ресейден шипа іздеп кетіпті. Осылайша жылына 4 мезгіл тұрақты түрде көршілдің білікті дәрігерлерінің бақылауында болған. Әлияға өткен жыл ота жасалып, қазір ол өз аяғымен жүреді. Ал жігер жан бастап қозғалады дейді. Мен аяғым қашан дұрыстайды? Мен тұрам ба, жүрем ба? Мен сол сұрақты күніне бәлендіре тестейм. Мен уже не айтатымда, мен балама кекесе. Өкіншке орай, бұйылдан бастап, ресейлік қайырымдылық қор шетел балаларына беретін көмектерін тоқтатыпты. Ал Қазақстанда шыны балалар демдейтін орталық жоқ. Осыдан бір ай бұрын Атырауға іс сапармен келген министрлерге ашынған ана осы мәселен айтып жанай қайын жеткізген болатын. Алайда өз бақылауыма алдым деген бір танып мырзадан әл хабар жоқ. Есесіне ана мен бала ғылыми орталығындағы мамандар көмек көрсетуге дайын біз дейді. Атанасына біз хат түрінде жауап бергенбіз. Біз оларға ортопедтік хирургиялық ем көрсетуге дайынбыз. Елімізден шыны сүйекті ерекше балалар демдейтін орталық ашуға жоспар дайындап жатырмыз дейді дәрігер. Алайда оған министрліктен қолдау қажет көрінеді. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы.